Bugün көретіндеріңіз Tokayev Nivechenkom, Tokayevu Pispeydam. Bu Nazarbayev'tің ғаламторда жарияланған сөздері. Tokayev Nivechenkom, Tokayevu Pispeydam. Бизнесменнен 50 миллион теңге бопсалап, 9 жылға сотталған Махамбет Абжан есімді тілшіні білесіздер ғой. 194 уголовный кодекс 9 лет лишения свободы. Бәрі Махамбетті кінәсіз деп, сотты қарғап еді, сөйтсек, Абжан шынымен ақша алыпты ғой. Күні кеше жазушы Алжас Сүлейменов Қазақстан Халық Конгресі партиясының төрағасы болып сайланды. Осы және басқа да жаңалықтарды дәл қазір саралап, сараптайтын боламыз. Кеттік онда. Ассалаумағалейкум, қасқыр мінез қазағым. Назарда Қазақпыз ғой жобасы және оның авторы Жан Ахмадиев. Қалайсыздар? Қазақпыз ғой, әлі жүрміз надандардан тазармай. Кім көрінген елімізді саудалады базардай. Соның бірі 30 жылда от қорады қазақты. Барлығыңыз білесіздер, бұл Нұрсұлтан Назарбай. Е, бұл арамзат жайлы айта берсең әңгіме бітпейді. Тек осы әңгімені бастамас бұрын арнаға жазылып, подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздар, лүпіл де басыңыздар, пікір де жазыңыздар. Бұл өте маңызды қазағым. Себебі осы жылы 1 миллионға қатарымызды толтырсақ деген мақсатымыз бар. Келістік пе? Рахмет. Қазақстанды тоқ қыламын деп жар салған Тоқаевты президент етіп сайлаған осы Назарбаев. Ол Тоқаевты ұлықтау рәсіміне қатысты. Негізі мұның өзі көп нәрседен хабар беріп тұр ғой. Есте болса, өткен жылдың басында желі батырлары, ойбай, Назарбаев пен Тоқаевтың арасында кикілжің болыпты. Екеуі билікке таласып қалыпты. Ойбай, саяси элита жақта өзара тартыс талас басталыпты деген қауесет таратқан болатын. Бірақ Назарбаевтың Қасым Жомартты ұлықтау рәсіміне өз аяғымен келіп қатысуы сол ақпараттарды жоққа шығарып нүкте қойғандай. Сөйтіп самаурынды су алды десе, Самарқандты су алды деп түсінетін байбалам салушыларға айтарым. Тоқаев Назарбаевтың адамы. Сондықтан ол бізді біразға дейін билейді. Ал Назарбаев пен оның отбасы ұрлаған ақша қазақтың қолына ешқашан тимейді. Түсінесіздер ме? Тимейді. Ал Қасым Жомарт мырзаны тақты уақытша ұстап отырған күзетші президент десем артық айтпағаным шығар. Оған мысал Назарбаев пен Рахат Алиевтің арасында болған мына бір әңгіме. Тоқаев мен там каждый случай фиксировать и каждый тюкать по голове. Че ты там? Я завтра это не... Такая вот, пиздец надо. Потом опять будет там... Пусть он с послами работает. Че ему это надо? Скажите. Ему это нужно? Ругаться? Он что, дурак? Он же хочет с ними со всеми вас вазать. Өздеріңіз түсінгендей, жаңа өзен мен қаңтар оқиғасының ақиқаты ашылып, Назарбаев пен оның отбасы сотталады деген қағида қате. Әрине, билікке бағынатын бұқаралық ақпарат құралдары түрлі нұсқалар айтып, ойбай, Мәсімов Қасым Жомартқа шақ дайындап, тіпті оған ақша ұсыныпты деген қауесеттер таратып, бірақ Тигр Тоқаев жұртының алдында қаһармандық танытып, халқымен бірге қалып қойыпты деген түрлі алып қашпа әңгімелерді таратуда. Күні кеше бір орыс тілші сымағы Тоқаев пен Мәсімовтің күзетшілері өзара пышақтасып төбелесіпті деген әңгімені айтып, айдаспанға бірақ шығарғаны бар емес пе? А 3 января произошла драка Тукаевских и Масимовских. Жестокая, на ножах, как утверждают мои источники, были даже погибшие. В первый раз в резиденции президента Казахстана пролилась кровь. Полы резиденции были вымазаны кровью. Далее идет совсем уж кинематографичный эпизод. Ну а что вы хотели, если и сами события непростые, исторические? Так вот, в какой-то момент, когда исход борьбы был решен, победила охрана президента, Тоқаев и Масимов неожиданно для окружающих заговорили на китайском языке, которым оба владеют. Фантастика ма? Әлде үнді фильмі ме? Пышақтасқан емес? Тоқаев пен Мәсімовтің күзетшілерінде не? Тапанша жоқ па? Сіздер қалай ойлайсыздар? Мына тілші сымақтың айтқандары шындыққа жанаса ма? Төменде пікір жазып кетіңіздерші.
міндетті түрде мен оқитын боламын. Оған қоса мына тілшінің айтуынша, Мәсімов пен Тоқаев қытайша сөйлесіп кетіпті. Сонда қалай? Былай ма? Бұл тілшінің айтқан әңгімесі алжыған кемпірдің сандырағы сияқты. Осындайлар ғой журналистика деген мамандыққа күйе жағып жүрген. Күйе демекші, күні кеше тағы бір тілші Смаққа байланысты сот үкімі шықты. Кәсіпкерден 50 миллион теңге бопсалады деп айыпталған блогер Махамбет Абжанды білетін шығарсыздар. Міне осы блогер сот үкімімен 9 жылға бас бостандығынан айырылды. Абжанды Махамбета Мұратбекұлы признать виновным в совершении уголовных правонарушений, предусмотренных частью 3 статьи 274, пунктом 2 части 4 статьи 194 Уголовного кодекса Республики Казахстан и назначить ему наказание по части 3 статьи 274 Уголовного кодекса 2 года лишения свободы, по пункту 2 части 4 статьи 194 Уголовного кодекса 9 лет лишения свободы. Позор! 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 Дети пусть сгниют на таких строках! Позор деп айғайлағандардың арасында «Пусть ваши дети сгниют» деп сотты қарғаған біреу болды. Естідіңіздер ме? Ваши дети пусть сгниют на таких строках! Адамды соншалықты қарғауға бола ма? Әрине, күйініштен, я болмаса әділдіктің жоқтығынан қарғап жатса түсінуге болады ғой. Бірақ осы жерде осы сөздер артықтау сияқты. Неге десеңіздер, жел соқпаса, шөптің басы қимылдамайды. Айтпасқа болмас, бұл журналист Смақ осыған дейін алаяқтық жасағаны үшін түрмеге отырып шыққан. Оған қоса кеше ғана антикор осы Махамбет Абжанның ақша алып жатқан видеосын ел назарына ұсынды. Мұқият қарайықшы. Спите по ночам. Кому тут показывают этот мужик? Собираем. Пойдем туда или что? Пойдем. Просто там вот это самое главное, чтобы этот, ну, на последующие на эти публикации, чтобы уже. А эти вы сейчас туда идете? Домой зайду. А. Попью чай. Что-то еще не осталось. Часа, главное, чтобы... В течение часа будет? В течение часа? Ну там видно будет, да? Ну там видно. Я только удалил, что я все. Фамилию убрал. Совсем просто. Все, я тогда просто, ну, боится, переживает нас. Что, ну, в последующем не будет. Все? Все. По рукам. Все, в дальнейшем, ну, вообще просто не будет, да? Прям. Да? Можно забыть. А все, именно про рожать, это главное. Просто мне остальное не важно, а именно рожать. Да? Все, честно. Через час напишу. Через час напишите потом. Енді бұдан артық қандай дәлелдер керек? Жаңағы Абжан дегенді жақтап отырған тілшілерге айтып отырмын. Алло, жалпы біздің елде алаяқтар жетіп жатыр. Намыс деген біртіндеп кетіп жатыр. Билікте жүргендер қазақ емес, қу басының қамын ойлап қапа болуда. Қазақстанда ешкім білмейтін, тек биліктің көлеңкесінде жүретін партиялар тіркелуде. Соның бірі Қазақстан Халық Конгресі партиясы. Төрағасы Алжас Сүлейменов. Кезінде Алжас Сүлейменовтың «Айналайын» деген өлеңін жаттап, «Аз ия» деген кітабын бірнеше мәрте оқып шыққан едім. Осы туындылармен өмірімнің балдай тәтті сәттерін байланыстырушы едім. Бірақ біраз уақыт бұрын атамыздың тіл туралы әңгімесін естігенде жағым салбырап қалған еді. Дәлірек Алжас Сүлейменов былай деді.
Каждое государство должно быть многоязычное, если на то пошло. Каждое современное государство. Осылай орыс тілі қазақ тілімен бір статуста қалу керек. 2014 жылы орыс тілін статусынан айырған Украина елінде не болып жатқанын көрдіңіздер ғой. Деп Айдаспанға бірақ шығарды. Атамыз сонда бұның ойынша кінә соғыс ашқан ресейліктерде емес. Орыс тілін шеттетіп, өздерінің ана тілін жоғары қойған украиндықтарда екен. Міне осылай Алжин деген адамның бірде бір партияға төраға болып сайлануы қызықтау. Әрине, жақсы қартайса жазып қойған хаттай, жаман қартайса бықсып жанған оттай деп атам қазақ бекер айтпаған ғой. Қатын алсаң орыстан, жалығасың борыштан демекші, бұл кісі көжеден жалығып енді билікке көшті ме? Орыс әйелінің ықпалымен жүретін адам қазақтың мұң мұқтажын ойлайды дегенге сенесіздер ме? Төменде пікір жазып кетіңіздерші. Мен міндетті түрде оқимын. Қайындағы күйеуден қарғылаған таз артық демекші, орыстан әйел алған космонавт Талғат Мұсабаев та кезінде ОКБ әскеріне қолдау көрсеткені әлі есімде. Ермұхамет Ертісбаев та орыстың сойылын соғып жүр. Қой ол былай тұрсын. Қаңтар қырғынында «Открыт огонь на поражение» деген Тоқаевтың да бір бүйірін орыстарға тартып тұрады ғой әйтеуір. Какая глупость. Мені тұспалдап тұрғанымды түсінген шығарсыздар. Міне осылай орыстың күйеу балалары Қазақстанды басқарып отыр. Бұлай жалғаса берсе, болашағымыз бұлыңғыр болады ау. Бүгінгі айтарым осы, қасқыр мінез қазағым. Егер де біздің жасап жатқан жұмыстарымыз ұнап жатса, арнаға жазылып, подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздар, лүпіл де басыңыздар, пікір де жазыңыздар. Бұл біз үшін өте маңызды. Назарда болған Жан Ахмадиев және Қазақпыз ғой жобасы. Кездескенше, күн жақсы.